9 айлық Илья ауруханаға бір ай бұрын түскен. Сәби ыстық су толы шайнекті өзіне тартып қалып, қолы мен кеуде тұсын күйдіріп алған. Дәрігерлер кішкенті Ильяның жарақаттанған терісін сан жағынан алып ауыстырған. Сәби жазылып келеді. Детский врач сказал, что будет у нас пересадка. Баламның сол қолы мен кеудесі күйіп қалды. Қазір жағдайы жақсы, тамақты да жақсы ішет, ойнайды. Бұл бізге сабақ болды. Баланың әр қимылын жіті назарда ұстау қажет. Жалпы жарақат емдеу және ортопедия бөлімшесінде термиялық жарақатпен түскен 6 бала ем қабылдап жатыр. Сүйегі сынған балаларды емдеуде оңай шаруа емес. Жаз келіп демалысқа шыққан балалар күн ұзаққа аулада ойнайды. Ойын қызығына түскен баланың бір жерін ұрып соғып, жарақат алып қалуы әбден мүмкін. Облыстық балалар ауруханасының дәрігерлері жасөспірімдердің жарақат алу жағдайлары әсіресе жазда жиілейді дейді. Осы 6 айдың ішінде 4438 бала өтетін болса, 21 жылы, 22 жылы осы 6 айдың ішінде 4665, яғни 240 балаға осы жылда травманың саны артып түсті. Егер 2021 жылы июнь айында, осы маусым айында 138 бала келсе, осы жылы июнь айында 22 жылы 178 бала болды. Яғни балалардың саны күрт өсуде. Жарақат емдеу және ортопедия бөлімшесінде жыл басынан бері 140-қа жуық бала емделіп шыққан. Қазіргі уақытта 35 бала ем қабылдап жатыр. В целом у нас отделение травматологии на 40 коек. Травматология бөлімшесінде 40 төсек орын бар. Олар босамайды. Мұнда күніне 20-дан 60-қа дейін қоңырау келіп түседі. Ал жансақтау бөліміне аптасына 2 балаға дейін жатқызылады. Жансақтау бөлімінде жатқан екі науқастың бірі 16-да, екіншісі небәрі 5 жаста. Бойжеткен үйге кіріп бара жатқанда қатты құлап түскен, ал кішкентай сәби жол апатында зардап шеккен. Жыл басына бері травматология бөлімшесінде жол көлік апатында жарақатылған 12 бала емделген. Ақ халаттылардың ата-аналарға айтары: балаға қарап жүріңіздер. Самал Жүнісова, Қазбек Арықбаев, МТРК.